Манат Жаханбаев, Елжан Алиасхар, Асылжан Таскет, Ербол Кожанов, Габидулла Мырзашев, Аслан Базарбаев, Улан Тамгабаев, Иван Добрынин, Еляман Ширтаев, Медет Багдат, Ерболат Амантаев, Әлмәлік Байдулла, Абзал Азиз, Аян Тимиртасов, Жәнібек Қанатбаев, Тілек Аимов. Тағда армысыздар, Қазақстан Файтер жобасының жанкерлері. Қазақстан Файтер жобасының атынан спортшыларымызға естелік сыйлықтары. Ал қазір сөз кезегі Қазспорт арнасының директоры Павел Цибулин мырзаға беріледі. Қайырлы күн, құрметті достар, құрметті спортшылар. Вы прошли большой путь. Мы вместе его с вами прошли. Переживали за каждого, поверьте. Все были дороги, все интересные. Проект еще раз показал, насколько богата наша страна на таланты. Вы все наше достояние, по большому счету. Каждый из вас, несмотря на то, что большинство, естественно, не добрались до призовых мест, каждый из вас уже победитель, уже Казахстан Файтер. Дебютный проект подходит к концу. Мы надеемся, что мы еще продолжим такой проект «Казахстан Файтер». Может быть, немножко по-другому, но продолжение, конечно же, будет. Прежде всего потому, еще раз повторю, что у нас очень много хороших, талантливых, спортивных ребят по всей нашей большой стране. Хочу вас поздравить еще раз. Хочу поздравить с тем, что вы бросили вызов не только соперникам, но себе, прежде всего, каждый из вас. И каждый из вас в любом случае сделал шаг вперед к своей большой будущей победе. Спасибо. Сәтлік. Бірінші естелік сыйлық Абзал Азизге беріледі. Әлмәлік Байдулла. Тілек Аимов. Ерболат Амантаев. Аслан Базарбаев. Еляман Ширтаев. Манат Жаханбаев. Елжан Алиасхар. Габидулла Мырзашев. Жәнібек Қанатбаев. Медет Багдат. Ербол Кожанов. Асылжан Таскет.
Ұлан Тамғабаев. Және де естелік сыйлықтармен марапатталатын біздің бапкерлер. Мұрат Естанов. Нұрлан Аманқұлов. Мінекей, марапаттау рәсімі осымен тәмам. Ендеше, біз ақтық сынды бастауға дайымыз. Ал біздің көрермендер, жанкүйерлер дайым екен. Олай болса, біз бастаймыз. Ассаламу алейкум, Қазақстан Файтер жобасының тұрақты көрермендері. Армысыздар, аралаш жекпе-жек өнеріне аңсары ауған телекөрермендер. Үш ай бойы бәсекелестігі биік болған үздік 16 спортшы өзара жекпе-жек өткізіп, күші мен біліктілігін сарапқа салды. Жартылай финалда сүрінсе де, талантты Асылжан Таскет пен айбарлы Аслан Базарбаев бүгін 8 бұрышта айқасқа шығып, үшінші орын иегерін анықтайтын болады. Ал ешкімге дес бермеген Еламан Чертаев пен Елжан Алиасқар бүгін ақтық сында өнер көрсететін болады. Иә, қос спортшының мақсаты Қазақстан Файтер чемпиондық белбеуін тағынып, бас жүлде 5 миллион теңгені қанжығалау. Осылайша бүгінгі көрермен ММА өнерінің нағыз сайқырандарын тамашалайтын болады. Аталған төрт қатысушы қазіргі таңда жүздеген жеткіншектерге үлгі, мыңдардың мақтанышы, төрт тұлғалары елге танымал таланттар. Ал рухты дауысымен 8 бұрышқа шақыратын ринг анонсеріміз Рүстем Нұржігіт. Олай болса, Қазақстан Файтер пеналдық кездесулерін бастаймыз! Астаналық Аслан Базарбаевқа жобада ең алғаш қарсылас болып, аягөздік Медет Бағдат тап келді. Жекпе-жектің алғашқы раунды бастала сала, Аслан Базарбаев қарсыласы Медет Бағдатты қылғындыру әдісімен қиналмай ұтты. Чемпион Базарбаев! Қазақстан Файтер жобасының ширек финалында Аслан Базарбаевқа сұңғақ бойлы, аяқ қолының соққылары жойқын Тілек Айымов қарсы тұрды. Аса тартысты өткен бұл жекпе-жекте төрешілердің бір ауыздан шығарған шешімі бойынша Аслан қарсыласы Тілекті ұпаймен жеңді. Алматылық Асылжан Таскет алғаш қайналымда астаналық Аян Теміртасов пен 8 бұрышта жолыққан еді. Асылжан қарсыласы Аянды бірінші раунд бастала сала, қылғындыру әдісімен қиналмай ұтты. Асылжан Таскет! Асылжан Таскет ширек финалда семейлік Манат Жақанбаевпен айқасқа шықты. Тік тұрып төбелесуден шеберлік танытқан қарсыласы Манаттан Асылжан өзіне тән қылғындыру әдісімен басым түсті. Алматылық Елжан Алиасқар алғашқы жекпе-жегін Түркістан облысының тумасы Әлмәлік Байдулаға қарсы өткізді. Кездесудің үшінші раунды аяқталар тұста Әлмәліктің кеудесіне мықтап отырып алған Елжан жекпе-жекті техникалық нокаутпен аяқтады. Елжан Алиасқар ширек финалда азулы Ұлан Тамғабаевпен төбелесті. Біліктілігі мен күш-қуаты теңдей келген қос спортшы үш раунд бойы айғасып, Елжан төрешілер шешімімен Ұланды жеңді. Елжан
Албан Алиасқар. Финалға бір қадам қалғанда Елжан Алиасқар тәжірибелі Аслан Базарбаевпен тамаша жекпе-жек тарту етті. Бұл айқаста да Елжан Асланнан бір бас жоғары шығып, ақтық сынға өтті. Оңтүстік астаналық Еламан Шертаев бірінші жекпе-жегін Сарағаш қаласының файтері Абзал Азизге қарсы өткізді. Екінші кезеңде сенімді қимылдаған Еламанның көп соққысы Абзалға дәл тиіп, төреші жекпе-жекті уақытынан бұрын тоқтатты. Еламан 4-3 Шерек финалда Еламан Шертаевқа жігерлі Жәнібек Қанатбаев қарсы тұрды. Бұл жекпе-жек қос алматылық спортшыға да оңайға соққан жоқ. Еламан Шертаев үшінші раундтың соңына таяу Жәнібек Қанатбаевты қылғындыру әдісімен ұтты. Еламан 4-3 Жартылай финалда Еламан Шертаев азулы Асылжан Таскетпен төбелесті. Тең дәрежеде сайысқан қос спортшының ішінен аз ғана ұпай басымдығымен Еламан қарсыласы Асылжанды жеңіп финалға жолдама алды. Еламан 4-3 Я думаю, что это такой хороший шаг для популяризации нашего вида спорта. Все знают, что ММА уже во всем мире стал, наверное, единоборством номер один. Очень популярен и очень радует, что в Казахстане такой большой интерес к этому спорту. Поэтому в любом случае этот проект нужен. И я хочу, чтобы этот проект продолжался. Хочу пожелать успеха, и чтобы было еще интереснее в следующих сезонах. Телевизиялық жарыстар, олар халық арасында спортты насихаттау, спортқа балаларды тарту жұмыстары кеңінен өткізіледі, кеңінен жүргізіледі. Енді елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі айтып жатыр ғой. 30-шы жылға дейін Қазақстанның 30% халқы спортқа тартылу керек деп. Міне осы мақсатта да біздердің спортшыларымыз өте жақсы өнер көрсетті. Біздің жастарымызға үлкен тәжірибе, үлкен бір дәрежеге өту үшін бұл үлкен бір баспалдақ деп ойлаймын. Қазірден бастап осындай жарыстар, осындай үлкен бір іс-шаралар өтетін болса, бұның бәрі болашаққа деген үлкен қадам. Армысыздар, мырзалар мен қанымдар. Қазақстан және Қазспорт арналарының көрермендері. Сіздер бүгін тарихи сәттің куәгері боласыздар. Қазақ телевизиясының тарихында бұрын-соңды болмаған ерекше форматтағы Қазақстан Файтер жобасының ақтық айқастары өтеді. Осылайша аралас жекпе-жек өнер бойынша еліміздің ең талантты жас спортшылары бақ сынаған реалити шоу өз мәресіне келіп жетті. Бұл спорттық сайыста Қазақстан Файтер жобасының чемпиондық белбеуімен бас жүлде 5 миллион теңге бәске тігілді. Сонымен қатар, 2-ші, 3-ші, 4-ші орын алған спортшыларға да қомақты ақшалай сыйлықтар бұйырмақ. Күшімен рухын, жігерімен біліктілігін паш еткен 8 бұрыш сайып қырандары бүгін осы ұлы бәсекенің нүктесін қояды. Ендеше бүгінгі жекпе-жекке шығатын, спортшылардың шеберлігіне әділ бағасын беретін төрешілер құрамымен таныс болыңыздар. Қазақстан Файтер жобасының бас төрешісі, халықаралық деңгейдегі төреші Айбек Сыдықов. Қапталдағы төрешілер, ұлттық деңгейдегі төреші Рүстем Байжомарды. Ұлттық деңгейдегі төреші
Нұрдәулет Бекзатов. Октагондағы төреші, халықаралық деңгейдегі төреші Халил Мамиев. Октагонның көк бұрышында бойы 176 сантиметр, жасы 25-те, джиу-джитсудан Қазақстан чемпионы, Қазақстан Республикасының қарулы күштер чемпионатының күміс жүлдегері, джиу-джитсудан спорт шебері, бокстан спорт шеберлігіне үміткер, Астана қаласы бусидо командасының файтері Аслан чемпион Базарбаев! Октагонның қызыл бұрышында бойы 170 сантиметр, жасы 21-де, жекпе-жектен ересектері арасындағы Қазақстан чемпионы, жекпе-жектен спорт шебері, еркін күрестен спорт шеберлігіне үміткер, джиу-джитсудан спорт шеберлігіне үміткер, грэпплингтен спорт шеберлігіне үміткер, Алматы қаласы Қазақстан топ-тим командасының мүшесі Асылжан Хан Таске! Спортшылар ортаға. Келкеге омыртқаға соқпаймыз. Шортыдан, сеткадан ұстамайсындар. Мен командамысында тыңдайсындар. Тіземен басқа тек қана стойкада соғамыз. Стоп деген соң, ұшқанда жұмыс әрекет жасамайсындар. Қолдар соңдар. Өз бұрыштарым. Ал енді екі жігіт жекпе-жекке дайын. Аслан Базарбаев. Аслан Базарбаев өзінің кездесуге жекпе-жекке дайын екендігін көрсетіп тұр. Және оның қарсыласы Асылжан Таскет. Автагонның ішінде мықтылар жеңіске жетсе екендігін тілегіміз. Және бар, ал сәттілік. Сіз енді жекпе-жек болғаннан кейін нокаут күтесіз ғой. Дұрыс айтасыз. Бокс болғаннан кейін мен осы мінекей стойкіде көрдіңіз бұл өте жақсы сол қолыменен удар тигізе білді. Тигізді ма? Тигізе алды, бірақ ол дегенменде қаттылау болмады, но дегенменде өзді сүрініп құлап қалды. Мінекей, енді алғашқы осы MMA, осы Қазақстан Fighter жобасының басында басталған ойыншылар бірінші кезекте өздерінің бокс өнерін көрсетіп жүр мінекей. Жақсы, кім қалай соқысы, екеуі де солақай, бокс бойынша екеуі де солақай, бір-бірімен жақсы айқасында. Асылжанның бойы, Асылының бойы, Асылжанның сәл ұзында болса керек. Дұрыс айтасы, мінекей күрес әдісіне қатысты, жақсы прием жасады. Мінекей енді бұл жерде күрес әдісі кімдіке мықты сол алады. Мінекей. Бұл жерде тейкдаун, осының барлығы ұпай ретінде саналады. Аслан Базарбаев ақ, айтады ғой, ақ шортыда, ал Асылжан Таскет қара шортыда. Мінекей,
солай. Толқындыру әдісіне түсіп қалды. Бірақ дегенмен екі спортшы да өте қарқынды бастады, екеуі де көрсетті, бокстан бар екен, бірақ енді Асылжан өзіне жан басына жақын күрес әдісіне салып, ауырту тәсілімен бұл жекпе-жекті аяқтады. Бірақ Асланның бет алысы жаман болған жоқ. Аслан ойыны өте жақсы болды, бірақ ойын демде тез арада бітіп қалған сияқты. Асылжан Таскет жеңіске жетіп, мінекей бапкері оны көтеріп, қуанып үстінде. Бірінші раундтың 1 минут 21 секундында қылқындыру әдісімен жеңіске жеткен Асылжан Хан Таскет! Қазір спортшылардың марапаттау рәсімі өтеді. Төртінші орынды табыстау үшін октагонға Қазақстан Республикасы джиу-джитсу федерациясының аға жаттықтырушысы Әшім Қали мырзаны шақырамыз. Қош келдіңіз, аға. Рахмет. Сізге сөз кезегі. Енді бұл ерекше жоба. Осындай мүмкіншілік беріп жатыр біздің Қазақстан жастарына. Сол жарыс енді міне финалына жетті. Болашақта бұл реалити шоу арқылы жалғасады деген үміттеміз. Көп рахмет. Аслан Базарбаевқа 500 000 теңге. Аслан, мына алғыс қошеметтің бәрі өзіңе, орның құтты болсын. Естеріңізге сала кетейік, 2-ші, 3-ші, 4-ші орындарға Қазақстан Fighter жобасының демеушісі Fresh Productions отыр. Қымбатты көрермендер, қымбатты телекөрермендер, 3-ші орынды табыстау үшін қазір біз рингке Сидней Олимпиадасының чемпионы Ермахан Ибраимовты шақырамыз. Кешарық, сәлеметсіз бе? Сөз кезек өзіңізде. Құрметті көрермендер, құрметті телекөрермендер, өздеріңізге белгілі Қазақстан Fighters осы жыл бойы жалғасып келе жатыр. Бүгін мінекей өз мәресіне жетті. Осы жарысты ұйымдастырушы Қазақстан телеарнасына және Қазспорт телеарнасына бүткіл спортшылардың атынан алғыс айтамын. Алға Қазақстан! Және үшінші орынды? Үшінші орынға ие болған Асылжан Таскет! Үшінші орын егері 1 000 000 теңге! Құрметті жанкерлер, қолдап қояйық! Бәрекелді, сіздерге көп сенгі рахмет. Ал енді бізде кезеңде Кәмшат. Ақтық сайыс. Білесің ғой, Еламан Шертаев және Елшан Алиасқар. Біздің көрермендердің дайындығы қалай екен? Сіздер дайын болсаңыздар, ақтық сайысты біз бастаймыз. Елжанның жұбайымын, Елжанға әрине қолдау көрсетуге келдім. Бүгінгі жарыста сол тек жеңіс. Еламанға бүгін жанкер болып қойып отыр, мен туған ағасымын. Еламан бауырыма жеңіс, сәттілік тілеймін. Осы жолға деген көп дайындықпен келді негізі Қазақстан Fighter жобасына. Еламан, мен саған сенем, тек алға. Еламан осы спорт жолын бастағаннан бері, басынан бастап Еламан қасында бірге қолдап
қолымыздан келген көмегін көрсетіп, әрқашан қасында жүрген бауырларымыз. Енді алда жекпе-жектен тек Еламаннан жеңіс күтеміз. Еламан алға тек жеңіс. Бүйірде мықты жеңіске жетсін енді. Өйткені балаларда бір-біріне сақадай сай екені көрініп тұр. Кім мықты сол жеңеді деп ойлаймын. Бұл спорт болғандықтан енді екеуі де қазақтың балалары. Сондықтан да өте жақсы, әділ жекпе-жек болса деп ойлаймын. Екеуіне де мен сәттілік тілегім келіп отыр. Жақсы өнер көрсетсін. Мына артымызда тұрған автогонда тек қана мықтылар жеңсе деген тілегіміз бар. Вот арнайы жүри мүшелері бүгін көңіл бөліп, арнайы уақыттарын бөліп келіп отыр. Сондықтан айтамын, бүгін Қазақстанның жаңа спорт жұлдыздарының шыққанын көресіздер. Соған көгер боласыздар. Алға Қазақстан. Думаю, что ребята покажут красивый конкурентный бой, это самое главное. А по поводу оппонентов его, ну, в ходе проекта мы смотрели, как ребята развиваются. Они, в принципе, я думаю, все достойны друг друга, вышли сильнейшие. И сказать однозначно, сделать прогноз нельзя. Вот, пусть победит сильнейший, все, что я могу сказать. Көк бұрышқа, Еламан, дөйт, жер тайы! Октагонның көк бұрышында бойы 175 сантиметр, жасы 22-де, жекпе-жектен Қазақстан чемпионы, әскери самбадан Қазақстан чемпионы, джиу-джитсудан Қазақстан чемпионы, джиу-джитсудан халықаралық турнирлердің жеңімпазы, әскери самбадан спорт шеберлігіне үміткер, джиу-джитсудан спорт шеберлігіне үміткер, Алматы қаласы 777 командасының мүшесі Еламан Қызыл бұрышқа Елжан Албан Алиасқа. Құрметті көрермендер, тағы да бір ардақты қонағымыз кәсіпқой бокс чемпионы Қанат Ислам. Қош келдіңіз. Рахмет. Елім дейтін ер болмаса, ерім дейтін ел қайдан болсын дейді. Осы жерде бүкіл ел боп, осы жігіттерді қолдап, осы жігіттердің бола жақтары ашық жарқын болса, әлде еліміздің көк туын алыс жақын шетелдерде желбіретер. Сондықтан енді барша қазақ елі осы есімдерді жаттап алыңыздар, танып алыңыздар, қарап алыңыздар. Міне біздің болашақ чемпиондар. Октагонның қызыл бұрышында бойы 174 сантиметр, жасы 23-те, панкратионнан әлем чемпионы, таеквондодан спорт шебері, панкратионнан спорт шеберлігіне үміткер, қоян қолтық ұрыстан спорт шеберлігіне үміткер, Алматы қаласы Гепард командасының файтері Елжан Албан Алиасқа. На екі жігіт дос дейді. Бүгін бір дос екен, өте бір қиын жекпе-жек болайын деп тұр негізі. Мінекей, мынадан ақ түсінуге болады. Иә, иә. Мықтысы жеңіске жетсін деп тілейміз.
Бұл сайысқа қатысқан бүкіл 16 спортшының барлығы жеңімпаз деп тануға болады. Әрине. Ал енді. Неге шаршыланда жеңілетін жігіт жоқ қой? Иә. Yeah. Жеңілетін адам жеңілді деп есептеуге болмайды деп ойлаймын негізі. Спортта. Жалпы, біздің қазір таңда бұны тренд десек деген көп жас балалар, жасөспірімдер спортта деген ниеттері көбінесе оңынан болып жүр. Барлығы осылай сіздерді телевизор алып танып, сіз бар, басқа да басқа біздің батырларымыз бар. Қазір таңда міне Батыр Жүкенбаев, Данияр Елеусінов сынды, енді Геннадий Головкиніміз бар. Осы үлгі болып, қазір осы спортымыз, ММА-ымыз бар, Арман Оспанов бар, Арман Әшімов бар. Осы жігіттер сіздер арқылы біздің жас ұрпақ бір үлкен тәрбие алып, оларға мотивация беріп келесіздер. Осындай жоба бізде көбейе берсе, жалпы ауылда темекі шегетін, әрине, арақ ішетін жастар азаяды деп ойлаймын. Әрине, өте маңызды жоба деп айтамын. Өйткені қазір елге де жерге де ие болатын адам керек қой. Сол үшін қаншама жастардың өзімізге еліктеп өскені ертең күні бізге жақсы, басқа бір қайда жоқ нәрсеге еліктемей мықты боламын. Қазақта тарихтан бері батырға кенде емеспіз ғой. Иә. Yeah. Батырымыз көп болды. Батырдың ішіндегі батыр болды, енді оған халық бір үлкен үмітпен қарайды да. Ол ұлтжанды болу керек, қазақи болу керек. Елін, жерін өзінің жанынан да артық көрсе қазақ сонысымен оны бағалаған батырлық. Сол үшін біздің де осы артымыздан өсіп келе жатқан інілерімізге үлгі болуымыз да біз үшін де үлкен сын. Енді жігіттердің өнеріне келетін болсақ, енді боксшы ретінде жігіттердің мынау стойкадағы әдістері қалай екен? Енді екеуі де тең деңгейде деп айта аламын. Екеуі де қазір стойкада тұрып бокстасып жатыр. Енді бұл жерде тек өте сақтық керек. Бұл жерде кімнің сабырлығы бұл жолы болды деп айтып жатады ғой. Жолы болу үшін де жолы болуға дайындықпен келген жігітке ол жолы болады да. Сол үшін бұл жерде кімнің еңбегі, кімнің дайындығы жақсы соның жолы болады деп ойлаймын. Бірақ бап пен бақ та бар арасында, иә? Әрине. Қазақ айтады ғой, бақ шаба ма, бақ шаба ма деп. Сол үшін ол бап мен бағы келіскен ұтайын деп тұр ғой. Бұл жерде қарсыласыңыздан қанша артық жұмыс істедіңіз? Енді қазір жігіттердің өнеріне қарап отырсақ, бөліп айтар әлі біреуі жоқ. Сондықтан әлі тең дәрежеде. Барынша стойкада. Әрине. Екеуі де негізі күрестен хабар бар жігіттер. Тиді ма бұл соққа? Иә, ішке соққысы өтті, оң қолмен ұрған. Енді бұл ішке көп соққы жасаған негізі тез шаршатады адамды. Білінбей бұл бір раундтың ішінде ішке 5-6 удар жіберсеңіз өзіңіз соңғы раундтарда қалай шаршағанын білмей қаласыз. Екі бір біріне өте ыңғайлы, бір бірін әдіс шараларын бір бірі біледі, көрініп тұр. Осының алдында дәл осындай жағдайда Асылжан тәскет астында жатып алып ауырту тәсіліне, қылғындыру тәсілімен ұтып кеткен болатын. Бірақ бұл жерде жігіттер стойкада жұмыс істеуді талап етіп тұр. Ал мен мына жерде енді Елжан. Yeah.
Енді бірінші раундқа келетін болсақ. Мен өз ойыммен бірінші раундта негізі теңдетең өнер көрсетті. Теңдетең, иә. Әрине. Енді осыдан ары қарай енді қайсысы аламанға шабады, қайсысы қысқаралық енді өздерінің. Бұл жерде енді тағы да бір енді функционал дайындық жағынан өте маңызды, өте ең спортта шаршадым деген адам ол жеңілдім десеңіз болды. Сол үшін өте көп дайындық керек бұл жерде. Бұл жігіттердің екеуі де дайын деп ойлаймын. Қазір соңғы раундтарға қарай қалай болады. Жалпы функционалдық дайындықты арттыру, күшейту үшін не істеу керек? Бұл енді қазір неше түрлі дамып кетті ғой қазір. Бұрынғы 80 жылдардағы совет үкіметі кезіндегі бокс бір басқа, қазір бокс бір басқа. Ол кезде бір 20 мемлекет бокстасы, қазір 200 мемлекет бокстасы. Сол үшін спорт, жекпе-жек бүкіл дамып жатыр да. Ғылым техника қалай дамиды, жекпе-жекке солай дамып жатыр. Сол үшін енді қазір неше түрлі оның дайындайтын уақыты бар. 6 апта, 8 аптадан 10 аптаға дейін. Негізі таудан бір ай, кейін төменге қарай бір ай дайындалады негізі. Жақсы күш береді спортшыларға. Енді оның неше түрлі жаңа тактикалары бар. Жаңа Еламанға бір Елжанның бір соққысы тиді. Елжанға Еламан тиді. Иә. Негізі екеуі де өте сақ, бір бірінің не істейтінін біліп тұр. Сол үшін қатты жақындасып ашық айқасқа бармай. Енді бұл жерде енді бір төп тиген соққы ғой кешегі. Әрине, сол кезде. Екеуі де өз өзіне сенімді. Байқауымша біздің көрермендерге де, жанкүйерлерімізге де екеуінің стойкада жұмыс істегені қатты ұнап тұр. Әрине. Жаңағы Елжанның соққысы апперкот болды ма? Жоқ, болды ма? Оң қолмен соққан боковой дейді. Елжанның соққылары дейді. Сонда функционалдық дайындық тек жүгіргеннен пайда болмайды дегенге тұр ғой. Ғылыми тұрғыда қарау керек болады. Барлығы керек. Негізі спортшыда жекпе-жек спортшыларында барлығы болу керек те. Күш те керек, тездік те керек. Қатты батыр болып кетсеңіз де болмайды, көзсіз. Қатты қорқақ болсаңыз да болмайды. Барлығы керек. Барлық артықшылық болса сізде орта қашықтықта да, алыста да, күресте де барлығы істей алуыңыз керек. Бірақ соның ішінде өзіңіздің қолға алатын бір ерекше бір тәсіліңіз болу керек. Сонда ғана қазір атом бомбасы бар елдердің бәрі қорқады ғой. Сол секілді ауыр соққысы бар спортсмендерден қорқады. Айла тәсіл тағы да бар. Әрине, әрине. Сол үшін бұл спортта бәрі керек. Бұл таза өмір секілді де, жеңіс, жеңіліс, қиыншылық қатар жүреді, құлайсыз тұруыңыз керек. Мұхаммед Али, Майк Тайсон болсын, оның сыртында қанша ересіз жекпе-жектерде де көп спортшылар бар ғой. Жеңілді, үлкен жарақаттар алды, қайтадан келді, өзін дәлелдеді. Сол үшін өмірде де сондай жеңілесіз, кейгізде жылайсыз, күлесіз деген секілді. Бұл жекпе-жек нағыз өмір ғой қарасаңыз. Арпалыс. Жаңағы бір өте қауіпті жағдай болды. Әрине, көрдіңіз. Аяқпен бағытталған соққы сәл болмағанда тебе жаздады. Осында жағдайда мына бұрыштағы бапкердің айтып тұрған бағыты естіле ме? Естіледі.
енді көп кейбір спортсмендер естімей қалады. Кейбірлер естіп тұрады. Жалпы мен өзім естейтін. Сіз қаншалықты орындайсыз? Айтқанын орындауға тырысам. Өйткені сырттан ұстазыңызға болған сенім күшейсе, оның оғысының айтқанын ойланбастай істейтін болып кетесіз. Сол үшін ұстаздың деңгейі жоғары болған сайын спортшының да жолы болса, бұл жолы орнына қақтанып. Өте қиын жағдай. Берілмей жатыр, бірақ қиын жағдай. Өте қиын. Бәрекелді, не деген мінез? Өзінің қасқырлығын көрсетті, нағыз ерке екен берілмеді. Енді нағыз еңбектің жемісінің беретін уақыты енді келді, көресі қазір соңғы үшінші раундта қазір. Нағыз функционалқының көрінетін жері бойы? Қазір енді. Біздің спортшылардың емтихан осы жер ғой. Емтихан, дұрыс айтасыз. Өзіңіздің бүкіл барыңызды көрсететін, дәлелдейтін жеріңіз. Бұл жерде барлығын ұмыту керексіз. Өміріңіз тек зал, үй, демалыс, соғана болу керекті. Сонда сіз нағыз бабыңызға келесіз. Спортшы болам деген адам тек қана сол жол ұстануы керек деп ойлаймын. Еліман енді опайға жұмыс дейінде көрді. Соққылар алмасты бір екі. Бірақ екі соққыста деген тәрізді. Мұнда керек жоқ соққылар көп энергия кетіп қалады. Жалпы нағыз финал десек болады. Айтуға тұрайлық, керемет өзі жатыр. Мінекей, треугольник жоқ. Қолын алды. Ойлауға тұрысты. Бұл жағда енді. Қолын қайырды. Тамаша. Еліманда бұл әтіске дайын екендігін көрсетті. Жалпы керемет өнер көрсетіп жатыр. Күрестен де көрсетіп жатыр, стойкадан да көрсетіп жатыр. Нағыз финал. Міне. Соқ-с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 оқ
Меніңше, әлі тең келе жатыр екеуі. Әрине. Егер де дәл осылай бітетін болса, біздің төрешілерге өте қиын болайын деп тұр. Екеуді шаршады. Екеуінде дайындығы бірдей екенін көрініп тұр. Өйткені мен басында Еламан шаршағандай көрініп еді. Қазір Елжан өзінің энергиясын көбірек беріп жіберді. Өйткені күресуге көп күшін жұмсап жіберді. Күрескен көп күш кетеді. Екеуде күрес келмей тұрған сияқты. Кәсібі күресу емес қой өзі. Шаршаған үшінші раундта уже қатты шаршады. Осы Елжан. Осындай бокста да болады шығар. Екеуі мысалы ауыздарын ашып жүр, қапы бос тұр. Сондай жағдайда соққы тиіп кетсе қалай болады екен? Енді қапы қаншалықты көмектеседі деген ғой. Әрине, ол болмаса түстің бәрінен айырыласасың. Өте қиын. Енді негізі қазір тоқтатып қапысын кигізеді. Әуесқой бокста қазір ережені бұзған үшін одан кегізді нөмірін тартып жатады. Сол үшін жалпы қапы өте
маңызды. Тағыда күштің қатты кететін кезі. Стойкада тұрып төбелесейін десе, шаршап атыр. Осы шақтап жатқан жеңілді үйде ойлайды да, спортшылар жақ негіз ол, ол жерде көп күш кетеді. Бұл да тейк даун болып есептеледі. Опай. Екеуі де техника, тактикаларының барлығын білетін көрініп тұр. Тек тұрса да, жасса да, әртүрлі шабуылдар жасап жатыр. Өте тәжірибелі екеуі де. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бұл жігіттер өмірде бауыр, дос. Бұл жігіттерге де бұл қазір жекпе-жек ауыр десе болады. Бірақ дегенмен бұл жерде ринг. Дегенмен өнерді көрсету керек. Бірақ бізде тамам. Екеуді тең өнер көрсетті деп ойлаймын. Керемет. Иә, мен қазір дәл қазір төрешілердің орнында болмаған қандай жақсы сіздің де. Өйткені қазір өте қиын болады ол кісілерге. Екеуіне жүлден көп тең беріп жүрсе де ренжіместей бір жекпе-жек болды деп ойлаймын негізі. Керемет, керемет жоба. Қазақтың көзге көрінбей жүрген мен деген жігіттерін осы жерге әкеп таныстырудың өзі, көрсетудің өзі бір үлкен жеңіс. Құрметті көрермендер, бізде бүгін қонақта болған боксшы, еліміздің мақтанышы Қанат Ислам. Рахмет. Қымбатты көрермендер, телекөрермендер, жанкүйерлер, міне көптен күткен шешуші сәтте келіп жетті. Қазақстан Fighter жобасының жеңімпазын марапаттау үшін Қазспорт телеарнасының директоры Павел Цыбулин мырзаға және де чемпиондық белбеуді табыстау үшін кәсіпқой боксшы Қанат Ислам ортамызда. Ал екінші орынды табыстайтын Қазақстан Республикасының ММА Федерациясының президенті Асылбек Дүйсенов мырза мен Қазақстан Республикасының ММА Федерациясының вице-президенті Анатолий Ким табыстайтын болады. Ал енді баршаңыз назар салыңыздар. Төрешілер шешімімен аздаған басымдықпен жеңіске жеткен ел аман! Бәрекелді, Еламан Шертаев чемпион. Еламан жеңісін құтты болсын. Мінекей, біздің сыйлықтар табыстайтын. Поезды беретін Қанат Ислам. Және қазір Қазспорт арнасының президенті Павел Цыбулин мырза. 5 миллион теңге чемпион Еламан Шертаев. Қазақстан Файтер жобасы. Жеңімпазы Еламан Шертаев! Жеңісің құтты болсын, Еламан! Бес миллион теңге иегері Еламан Шертаев! Барша халыққа өзінің өнерімен тәнті болған Елжан Алиасқар екінші орын! ММА Федерациясының президенті Асылбек Дүйсенов мырза мен вице-президент Анатолий Ким табыстап жатыр. Бәрекелді, құрметті жанкүйерлер, құрметті көрермендер,
қол шапалақтарыңызды аямаңыздар. Мінекей, еліміздің батырлары, еліміздің сайып қырандары, еліміздің чемпиондары. Ассаламу алейкум. Рахмет бауырларымын қолда. Қазақстан каналына, Ерлан Каринамызға рахмет осындай турнир жасағанына. Елжан бауырыма, сосын және осы турнирге қатысқан 15 жігітке рахмет, жақсы дос болдық біз. Болашақта осы турнир жалғаса берсін. Екінші Қазақстан Файтер, үшінші. Ең бірінші Қазақстан Файтер жобасына үлкен рахметімді айтам. Және өзімнің бапкерлеріме осы дайындап, еңбектерін сөгіп, қолдарын жіберген бапкерлеріме рахмет айтам. Және Еламан бауырымды шын жүрегіммен құттықтаймын жеңісімен. Жақсы жекпе-жек болды, мықты жеңді. Сол үшін Қазақстан алға. Құрметті көрермендер, Қазақстан Файтерс жобасы сіздермен қоштаспайды. Келесі кезеңде кездескенше сау болыңыздар. Қарсыласың сенің бұрышта, келесің өмірлік туды дік құстап. Қайсарлық жүгер мен уыста, бір уыста. Арқалап бейікке өнерді, тоқтамай шыңына таудың өрледі. Жеттем деп көздеген ойына ол келеді. Асқат биік, жұдырықты алғайсың түйіп. Берілме тек берілме, алға ғана үміттен. Берілме тек берілме, алға ғана үміттен. Берілме сен еш қашан, жегінбе тек жегінбе. Биік қойсаң мақсатты, әкеледі жеңізге. Самғайды еркінді жайып қанаттың. Қарасам алыстап барады, ол барады. Жерімнің кең байтақ бүрінде ақын мен әншілер әнін салады. Тартысып көп бар мен күресіп той құрады. Сен еш қашан, жегінбе тек жегінбе. Биік қойсаң мақсатты, әкеледі жеңізге. Берілме тек берілме, алға ғана үміттен. Берілме тек берілме, алға ғана үміттен. Берілме сен еш қашан, жегінбе тек жегінбе. Биік қойсаң мақсатты, әкеледі жеңізге. Берілме тек берілме, алға ғана үміттен. Берілме тек берілме, алға ғана үміттен. Берілме сен еш қашан, жегінбе тек жегінбе. Биік қойсаң мақсатты, әкеледі жеңізге.